Бүгін түнде Қостанай облысының Жетіқар ауданы карантинге жабылады. Аймақта коронавирус жұқтырған алғашқы науқас көз жұмды. 74 жастағы қария жаңағы Жетіқар ауданының тұрғыны. Оның 65 жастағы әйелі де дерт жұқтырған қазір ем-дом алып жатыр. Ерлі зайыптылар 12 сәуір күні өкпе қабынуына диагнозымен емдеу мекемесіне жатқызылған екен. Біздің тілшіміз зейнеткерлердің туған туыстарымен байланысқа шығып, оқиғаның мән-жайын анықтап көрген еді. Сюжетті көрейік. Жетіқарада екі адам коронавирус жұқтырды деген ақпарат күні кеше шыққан, ал бүгін түс ауа дәрігерлер алғашқы кісі өлімі туралы мәлімдеді. 14 сәуір күні сағат 18:30-да 45-ші жылы туған ер адамның жағдайы күрт төмендеді. Дене қызуы 39 градустан асты. Дәрігерлер оны бірден жасанды демалдыру құрылғысына қосқан. Жүрегі тоқтап қалған сәтте толыққанды реанимация жасалды. Өкінішке қарай науқас таңғы 8:30 кезінде жан тапсырды. Туыстардың айтуларынша зейнеткерлер Нұрсұлтан қаласынан 10-шы наурыз күні оралған, ал 26-сы күні өз беттерінше оқшауланған. Егде жастағы ерлі зайыптыларда инфекцияның алғашқы белгілері 7-8 сәуірде пайда бола бастаған. Дене қызуының көтерілуі, әлсіздену туралы шағымдарды ауруханаға жатқызуға негіз емес деп есептеген дәрігерлер. Біз жедел жәрдем қызметін сенбіден мазалай бастадық, емдеуге алып кетіндер деп. Бірақ олар учаскелік дәрігерлер шақыртып, сол ем-дом шараларын жүргізсін деп жауап қатты. Ал жексенбі күні ата-анамның жағдайлары күрт нашарлады. Тағы да хабарластық. Себебі дүйсенбіге дейін күтуге уақыттың тым аз екенін сездім. Аталған факт, яғни Жетіқар аудандық ауруханасында көрсетілген медициналық көмек бойынша қызметтік тергеу жүргізіле бастады. Проводится служебное расследование. Ерлі зайыптылар өкпе қабынуы диагнозымен ауруханаға жатқызылды. Оны рентгенмен түсірілген суреттер растады. Әйелде екі жақты өкпе қабынуы болса, жолдасында бастапқы дәрежеде болған. Олар терапиялық бөлімге орналастырылды, ал дүйсенбі күні хирургияға ауыстырылды. Анамның айтуы бойынша палаталар жалпы болған, яғни ол жерде басқа науқастар жатқан. Неліктен оларды басқа бөлімге ауыстырмағаны белгісіз. Зейнеткерлерден COVID-19 вирусы ауруханадағы екінші күні расталды. Олар жасанды демалдыру құрылғысына бүгін түнде ғана қосылды, дейді туыстары. Сіздерді уақытылы тамақтандырды ма деп анашыма телефон соғып едім. Маған укол салғаннан соң қасыма ешкім жоламады, деді ол. Тек бүгінгі түнгі сағат бір кезінде құрылғы орнатылған инфекция бөліміне ауыстырылғанын білдім. Қазір мамандар ерлі зайыптылармен байланыста болған адамдарды анықтап жатыр. Жақын туыстары карантинге алынды. Бүгін түнде Жетіқар ауданы толық жабылады. Карантиндік аумақтың периметрлерінен 3 блок бекет орнатылады. Данияр Сұлтан, Ермек Мұхамедияров, Қостанай облысы, Хабар 24.